Добрый день, уважаемые зрители. Мы начинаем прямую трансляцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций при президенте Республики Казахстан. И сегодня на нашу площадку мы специально пригласили заместителя председателя Комитета по делам строительства и жилищно-коммунального хозяйства Министерства индустрии и инфраструктурного развития Республики Казахстан Еркеблана Далбаева, заместителя председателя правления акционерного общества «Казахстанский центр модернизации и развития жилищно-коммунального хозяйства» Нурбека Серикова, а также руководителя Департамента развития регионов и методологии акционерного общества «Казахстанский центр модернизации и развития жилищно-коммунального хозяйства» Марглана Абдыкаримова. Уважаемые спикеры, добро пожаловать и разъясните, пожалуйста, порядок перехода на новые формы управления многоквартирных жилых домов. Саламатсыздар. Құрметті брифингке қатысушылар, 2020 жылғы 7 қаңтарда Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңы күшіне енді. Заң негізгі мәселелерді шешуге бағытталған. Олардың бірі бір үй, бір бірлестік, бір есепшот қағидаты бойынша мүлік иелерінің бірлестігі коммерциялық емес ұйымының жаңа нысанын құру жолымен басқару органдарының қызметін реттеу болып табылады. Заңды іске асыру мақсатында 2 қаулы және 16 нормативтік құқықтық акті қабылданды. Мүлік иелерінің бірлестіктері немесе жай серіктестік институтын енгізу жөніндегі реформаны іске асыруды қамтамасыз ету және мемлекет басшысының 2020 жылғы 1 қыркүйектегі жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі атты Қазақстан халқына жолдауын іске асыру мақсатында Қазақстан Республикасы Әділет министрлігінің деректеріне сәйкес бүгінгі күнге 1132 жаңа басқару нысаны құрылды. Олардың басым бөлігі Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында орналасқан. Басқарудың жаңа нысандарын құру пайызының төмендігі тұрғындардың жиналыстарын өткізуді шектейтін карантиндік шаралармен байланысты екені сөзсіз. Өздеріңіз білетіндей, тұрғын үй қатынастары саласындағы қарқынды өзгерістерге көп пәтерлі тұрғын үйлерді басқару саласындағы азаматтардың шағымдары түрткі болды. Меншік иелері көп пәтерлі тұрғын үйді толық басқару үшін кондоминиум объектісінің ортақ мүлкінің құрамы және әр пәтер иесінің үлесін анықтай отырып тіркеу қажет. Көп пәтерлі тұрғын үйдің тұрғындары ортақ мүлікке назар аударып, ұқыпты қарауы тиіс. Ал бұл өз кезегінде тұрғын үй қорын сақтап қалуға мүмкіндік береді. Сондықтан пәтерлердің тұрғын емес үй жайлардың иелерінің қаражаттың түсуі мен жұмсалуының ашықтығын қамтамасыз ету үшін өз үйінде мүлік иелерінің бірлестігін немесе жай серіктестік құру қажет екенін түсінуі маңызды. Мәселені толығырақ тарқатып айту үшін сөз кезегін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту мен дамытудың Қазақстандық орталығының төрағасының орынбасары Серіков Нұрбек Нұржанұлына бергім келіп отыр. Рахмет. Уважаемые участники брифинга, процедура создания ОСИ или простого товарищества предусмотрена в законе и в нормативно-правовых актах, в которых представлены необходимые шаблоны и типовые документы. Для создания ОСИ или простого товарищества собственникам необходимо: первое, инициировать собрание собственников инициативной группы в составе не менее 10% и оформить уведомление о созыве собрания согласно типовой форме. Если собственники квартир нежилых помещений не могут сформировать инициативную группу, то жилищная инспекция вправе инициировать собрание самостоятельно. Второе. Уведомить собственников о проведении собрания посредством размещения объявления в общедоступных местах, либо индивидуально посредством электронной почты или сотовой связи не менее чем за 10 дней о дате проведения собрания. Третье. Собрание по выбору формы управления ОСИ или простого товарищества легитимно при участии не менее 50% всех собственников, и решение принимается при согласии большинства из присутствующих. Среди основных вопросов на собрании необходимо проголосовать за создание ОСИ или простого товарищества, выбора председателя ОСИ или доверенного лица простого товарищества сроком на 1 год из числа собственников, избрание совета дома не менее 3 человек из числа собственников сроком на 3 года, избрание ревизионной комиссии или ревизора сроком на 3 года, утверждение устава ОСИ либо осуществление деятельности на основании типового устава, в случае образования простого товарищества заключение договора о совместной деятельности. Если собрание явочного характера не состоялось, то решение о проведении письменного опроса фиксируется протоколом и назначается время проведения письменного опроса. В течение 7 календарных дней лист письменного опроса направляется каждому собственнику.
Письменный опрос проводится в срок не более 1 месяца с даты объявления собрания. Самое главное для жителей – правильно посчитать голоса жильцов, оформить протокол собрания и оформить полный пакет документов, который сдается в ЦОН для регистрации в качестве юридического лица. Четвертое. В ЦОН подается следующие документы. Заявление по форме, установленное Министерством юстиции Республики Казахстан, протокол с листами голосования, устав или типовой устав в 2 экземплярах на государственном и русских языках, государственная пошлина в размере 1 МРП. При выборе формы управления простое товарищество каждому собственнику необходимо заключение договора о совместной деятельности и предоставление простой письменной доверенности выбранному доверенному лицу простого товарищества для управления домом. Согласно принятому закону, в течение года до 7 января 2021 года собственники квартир нежилых помещений должны были провести собрание и выбрать одну из форм ОСИ или простое товарищество. Безусловно, текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация в стране ограничила возможности собственников проводить собрания в явочном порядке. В связи с этим, по рекомендации Межведомственной комиссии по вопросам нераспространения COVID-19, принято решение о продлении срока проведения собраний на более поздний. Однако срок по полному переходу на ОСИ или простое товарищество остается без изменений. То есть до 1 июля 2022 года все старые формы управления, это КСК, потребительские кооперативы собственных квартир, потребительские кооперативы должны по акту передать вновь созданным ОСИ и простым товариществам все имеющиеся технические и финансовые документы, произвести ликвидацию в порядке, определенном законодательством Республики Казахстан. Учитывая санитарные ограничения, собственники могут проводить голосование посредством объектов информатизации. На сегодняшний день в Казахстане на рынке работают более 10 таких объектов информатизации по управлению многоквартирными жилыми домами, некоторые из которых позволяют проводить голосование в онлайн-режиме. В настоящее время Министерством, совместно с Министерствами юстиции и цифрового развития проводится работа по доработке функций портала ЕГОВ для подачи заявки на регистрацию ОСИ онлайн с прикреплением протокола в электронном виде. Помимо этого, для облегчения процедуры голосования законопроектом вносятся изменения в отраслевой закон по увеличению срока проведения письменного опроса, снижению обязательного порога кворума по финансовым вопросам, расширению способов электронного подписания при онлайн-голосовании. В целях разъяснения норм нами на постоянной основе проводится информационно-разъяснительная работа, предоставляются интервью и статьи для республиканских и региональных СМИ и других социальных сетях по актуальным вопросам жилищных отношений. Проводится консультационная и разъяснительная работа в регионах через местные исполнительные органы, колл-центры, правительства для граждан. Вы всегда можете обратиться к нашим специалистам по вопросам создания ОСИ и простого товарищества через Telegram-бот и платформу Сурахтар.kz. Также совместно с Евразийским национальным университетом подготовлена программа курсов повышения квалификации для будущих председателей ОСИ, управляющих компаний и всех, кто хочет получить знания по вопросам управления домом. В целом на сегодня обучено 334 человек, из них на базе ИНУ 73 и других учебных центров 261. Подтвердили квалификации центра сертификации 178 управляющих многоквартирных жилых домов. В завершении своего доклада хочу сказать, что нами оказывается всесторонняя поддержка граждан по переходу на новые формы управления. Спасибо. Спасибо. Уважаемые зрители, представляем вашему вниманию видеоролик «Как создать объединение собственников, имущества или простое товарищество». Назарларыңыз экранда болсын. Жаңа заң бойынша басқарудың екі нысаны қарастырылған. Мүлік иелерінің бірлестігі заңды тұлға. Жай серіктестік заңды тұлға болып табылмайды. МИП немесе ЖС бір үйде құрылады. МИПті қалай тіркеуге және жай серіктестік құруға болады. Бірінші қадам – жиналыс ұйымдастыру. Жиналысты меншік иелерінің кемінде 10% бастамашыл топ немесе тұрғын үй инспекциясы шақырады. Екінші қадам – жиналыс туралы хабарлау. Меншік иелері алдағы жиналыс туралы жиналыстың өткізілетін күні туралы кемінде 10 күн бұрын хабардар етіледі. Үшінші қадам – жиналыста келесі мәселелері бойынша шешім қабылдау қажет. Басқару формасын таңдау. МИП немесе ЖС. МИП төрағасын не ЖС-тің сенім білдірілген тұлғасын сайлау. Үй кеңесінің мүшелерін сайлау. Тексеру комиссиясын немесе тексерушіні сайлау туралы. Төртінші қадам – жиналыс өткізу. Жиналысты 3 жолмен өткізуге болады. Қатысу тәртібі бойынша жүргізілетін ашық ерік білдіру жолмен.
жазбаша сауалнама арқылы, ақпараттандыру объектілері арқылы талқылау және дауыс беру арқылы. Жиналысты өткізу нәтижелері бойынша хаттама жасалады және дауыс беру парақтары толтырылады. 5-ші қадам. Жиналыста кворум болмаған жағдайда жазбаша сауалнама жүргізу қажет. Жазбаша сауалнама парағы жазбаша сауалнама жарияланған күннен бастап күнтізбелік 7 күн ішінде әрбір меншік иесіне жіберіледі. Жазбаша сауалнама жиналыс жарияланған күннен бастап 1 айдан аспайтын мерзімде жүргізіледі. Жазбаша сауалнама нәтижелері бойынша хаттама жасалады. 6-ші қадам. Құжаттар тізбесін халыққа қызмет көрсету орталығына МИП-ті мемлекеттік тіркеуге тапсыру. Нәтижелері бойынша МИП-ті мемлекеттік тіркеу туралы анықтама беріледі. 7-ші қадам. Жай серіктестік құрылған жағдайда барлық меншік иелері қарапайым жазбаша сенімхаттар береді және бірлескен қызмет туралы келісім шарт жасалады. МИП немесе ЖС қызметін жүзеге асыру үшін техникалық және қаржылық құжаттаманы беру туралы бұрын әрекет еткен басқару органына хабарлама жіберу қажет. Құжаттама берілмеген жағдайда оларды сот тәртібімен талап етуге болады. 15 жұмыс күні ішінде екінші деңгейдегі банкте ағымдағы және жинақ шотын ашу, жиналыста жарна мөлшерін бекіту, сервистік қызмет субъектілерімен және коммуналдық кәсіпорындармен үйді күтіп ұстау бойынша шарттар жасау, кондоминиум объектісін тіркеуді қамтамасыз ету. Пәтерлердің, тұрғын емес үй-жайлардың меншік иелері белсенді болыңыз. Өйткені сіздің үйіңіздің әл-ауқаты сізге байланысты. Рахмет, құрметті әріптестер, сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Уважаемые коллеги, мы переходим к сессии вопрос-ответ. И первый свой вопрос задает Диана Абдулаева, информбюро. Диана, здравствуйте. Диана, вы на связи? Да, здравствуйте, слышно меня? Здравствуйте, Видно? да, пожалуйста, ваши вопросы. Первый вопрос. КСК саботирует переход на другую форму управления, это факт. Что вы предпринимаете для того, чтобы заставить КСК выдать все документы, включая финансовую отчетность ОСИ или ПТ, кроме изменения правил? Спасибо. Марлан Жеңісұлы, мархабат. Уважаемые участники брифинга, как вы знаете, правила содержания общего имущества объекта кондоминиума, они были и ранее. Соответственно, в него были внесены изменения и дополнения. И недавно, вот в декабре месяце, были еще внесены изменения в части передачи технической документации и финансовой документации от одних органов управления другим. В этих изменениях конкретно прописаны сроки, так скажем, и механизм реализации данного мероприятия. Самое главное – это то, что при создании, скажем, юридического лица, объединения собственников имущества или образования простого товарищества, председатель ОСИ или доверенное лицо простого товарищества должен направить письменное уведомление. Форма письменного уведомления также заложена в этих правилах. То есть нашим гражданам не надо будет искать, как составить данное уведомление, просто надо будет написать город и, соответственно, местонахождение многоквартирного жилого дома и, соответственно, подписать данное уведомление, направить старому органу управления. Кроме того, уведомление направляется также в местный исполнительный орган в лице жилищной инспекции для того, чтобы они приняли, так скажем, на карандаш факт создания нового юридического лица или образования простого товарищества. В правилах также прописано, что в течение 3 рабочих дней должен быть составлен акт приема-передачи совместный. Он должен быть и старый орган управления, и новое юридическое лицо должны совместно составить данный акт и его подписать. Конечно, если есть недоработки в части того непредставления каких-то документов или отсутствие таких-то документов, то, соответственно, все вот эти замечания отмечаются в этом самом акте. В приложении к данному приказу форма акта изложена, также ее не надо искать в свободном доступе, она находится, любой желающий может ее найти на портале Адлет, на портале Закон КЗ и скачать на русском или на государственном языке и, соответственно, заполнить все, так скажем, графы, которые находятся в данном приложении. Ну и, соответственно, коллегиально принять все то общее имущество, которое передается от старого органа управления новому образованному юридическому лицу.
Конечно, есть у нас недоработки, так скажем, в части того, что старые органы управления не желают передавать необходимую документацию, технические какие-то средства. В этом случае, конечно, тут понадобится помощь местных исполнительных органов в лице жилищной инспекции. Ну и в конечном итоге новое образованное юридическое лицо вправе обратиться в суд. Спасибо. Спасибо за ответ. Диана. И еще один вопрос. Вот люди особо не хотят создавать ОСИ и ПТ. Как вы будете их мотивировать? До 7 января было в законе, но в том же Алматы даже 10% домов не создали ОСИ или ПТ. Будут ли власти вводить временное управление там, где жильцы пока не могут сами организовать совет дома и ОСИ, ПТ? А если люди, в принципе, никогда не изъявят желание рулить в своем доме, тогда что? Что в таком случае будет? Спасибо. Очень хороший вопрос. Позвольте мне ответить. Есть много положительных моментов, так скажем, после создания ОСИ или образования простого товарищества. Необходимо ответить, что законом, который как раз ввелся в декабре 2019 года, очень много отмечено моментов в этой части. Это первое. То, что объединение собственников имущества вправе обратиться в местный исполнительный орган о проведении технического обследования данного многоквартирного жилого дома. Если отсутствует регистрация объекта кондоминиума, то техническое обследование осуществляется за счет местного бюджета. То есть жильцы за эту, так скажем, процедуру и проведенные мероприятия они платить не будут. Второе, это жильцы могут обратиться также за помощью, финансовой помощью в местный исполнительный орган для ремонта или замены лифта. Как вы знаете, лифтовое хозяйство требует, так скажем, повышенного отношения и внимания. И, соответственно, вот эти вот недостатки старых лифтов выливаются в конечном итоге в замену и потребуют дополнительных средств, так скажем. И если на счету объединения собственников имущества нет денег и средств на замену лифта, то, соответственно, при обращении данного объединения собственников имущества местный исполнительный орган за счет средств местного бюджета вправе провести замену лифта на возвратной основе. Также необходимо ответить момент то, что собственники вправе обратиться в местный исполнительный орган за помощью при проведении капитальных ремонтов. Также, если нет денег, то, соответственно, местный исполнительный орган за счет средств местного бюджета разрабатывает проектно-сметную документацию, проводит экспертизу и, соответственно, проводит мероприятия. Конечно, обязательно должно быть собрание жильцов. Это все решается на собрании. Все жильцы должны единогласно поддержать данное мероприятие. Но после проведения капитального ремонта, конечно, жильцы должны понимать, что выплачивать надо будет уже постепенно в течение некоторого времени для закрытия, так скажем, данных затраченных средств. Спасибо за ответ. Диана, есть ли еще вопросы? Нет, спасибо. Спасибо. Кезекте Фариза Калимурзина, Қазақстан ұлттық арнасы. Фариза ханым, қайырлы күн, сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Фариза ханым, микрофоныңызды қоссаңыз. Фариза ханым, микрофоныңызды қосыңыз. Фариза ханым, сіз дайындалып алыңыз, мен келесі журналистке көше берейін. Татьяна Казанцева, газета «Литер» направила свой вопрос. Можно ли жильцам не вступать в новую организацию по управлению домом, если их устраивает работа управляющей компании? Спасибо за вопрос. На самом деле законом определены две формы управления. Это объединение собственников имущества, юридическое лицо, некоммерческое. И простое товарищество, это формируется без оформления юридического лица. Данные две формы, они будут создаваться во всех домах, но если управляющая компания устраивает дом, жильцы проводят собрание, создают ОСИ или простое товарищество и открывают отдельные текущие сберегательные счета. При этом они также могут оставить вопросы, передать вопросы управления домом управляющей компании. Стоит отметить, что законом управления и сервисное обслуживание дома разделено, поэтому управляющая компания должна только управлять, а сервис или содержание техническое, содержание дома обеспечивает сервисные компании.
Спасибо за ответ. Мен Фариза Калимурзинаға қайта оралсам. Фариза ханым, дайынсыз ба сұрақтарыңызды қоюға? Фариза? Рабига Нурбай, стратегия 2050. Скажите, сколько многоквартирных домов перешли на ОСИ с введения закона по Казахстану и в каких регионах этапы проходят быстрее всего? По данным Министерства юстиции на 11 января создано 539 объединений собственников имущества. Наибольшая доля приходится городам Алматы, Нур-Султан, также в Мангистау и Кустанайской областях. Помимо этого, в регионах создано порядка 593 простых товариществ. Здесь лидируют также город Алматы и Атырауская области. Спасибо за ответ. Гүлжан Романқұлова Бақ-Кизеттен келесі сұрақтарды жолдапты. Көп пәтерлі үйлерде тұратын аз қамтылған азаматтарға тұрғын үй жәрдемақылары беріле ме? Егер берілсе, бұл процесс қалай жүзеге асырылады? Мен жауап берейін. Өздеріңіз жақсы білесіздер, тұрғын үй көмегін көрсету ережесі 2009 жылы бекітілген. Ол енді ереже түгел халыққа белгілі, былайша айтқанда. Әрине осы 20 жылдан бастап күшіне енген заңға байланысты біраз өзгерістер енгізілді. Енді ең басты түсіну керек, кімге көрсетіледі бұл көмек? Бұл аз қамтылған отбасыларға. Яғни көпбалалы тұрғын үй ішінде семья болатын болса, оның ішінде бір адам немесе екі адам жұмыс істеп, олардың жалақылары төмен болса, бұл отбасы жергілікті атқарушы органға өтінішпен жүгіну мүмкіндігі бар. Яғни бұл тұрғын үй көмегін көрсету үшін жергілікті өкілетті орган, ол яғни маслихат өз шешімінің ішінде берілген шекті жол берілген деңгейін анықтайды. Сол деңгеймен мына аз қамтылған отбасының мына коммуналдық төлемдерге қатысты тұрғын үй кондоминиум объектісін басқаруға, кондоминиум объектісін ортақ мүлкін күтіп ұстауға, соған арналған шығыстарды, коммуналдық көрсетілетін қызметтердің және телекоммуникация желісіне қосылған телефон үшін абоненттік төлемақы өсу бөлігінде көрсетілген байланыс қызметтерін тұтынуға, яғни түгелін жинап келген кезде жаңағы отбасының жұмсайтын ақшасымен мына маслихаттың белгілеген деңгейін арасындағы айырмашылық, ол мына тұрғын үй көмегіне жатады. Әрине жаңағы аз қамтылған отбасы мына халыққа қызмет көрсету орталыққа өтініш беруге мүмкіндігі бар. Берілетін құжаттардың ішінде ол әрине өзінің куәлігі болу керек. Одан кейін банктағы есеп шоты болу керек. Одан кейін отбасының табыс тартулар анықтамасы әрине ол да керек. Одан кейін мына зейнетақы төлейтін қорының анықтамасы керек. Сол түгел құжаттарды реттеп тапсырған кезде 8 күн ішінде жергілікті атқарушы орган шешім шығарып беру керек. Немесе толық құжаттар берілмесе 5 күн ішінде қайтарып жазбаша түрде жауап беру керек. Рахмет. Жауабыңызға рахмет. Құрметті әріптестер, өз кезектеріңізді мұқият бақылап отыруларыңызды сұраймын, ал мен Фариза Калимурзинаға қайта оралып көрейін. Фариза ханым, байланыстасыз ба? Сәлеметсіздер ме? Байланыстамын. Рахмет. Техникалық мына жерде қиындықтар болды. Менің сұрағым, осы пәтер иелері ұйымдарын жалпы осы уақытқа дейін құру былтырдан бастап жүзеге асырылған болатын, бірақ та олардың саны аз. Не себепті? Оларға қандай да бір сараптама жүргізіп көрдіңіз бе? Және де осындай жаңа ұйым, бірлескен ұйымдарды құру арқылы, пәтер иелері кооперативінің орнына құру арқылы тұрғын үйлердегі мәселелерді шешу жеңілдей түсті ме? Фариза ханым, байланыстан жоғалып жатсыз. Сұрағыңызды қайталасаңыз. Естіліп тұр ғой, Естіліп тұр. Жақсы. Пәтер иелері ұйымдарын құру арқылы
тұрғын үйлердегі мәселелерді шешу жеңілдей түсті ме? Жалпы осы уақытқа дейін олардың қаншасы құрылды, саны қанша, сол туралы айтып берсеңіз. Рахмет. Мен жауап берейін. Өздеріңіз білесіздер, мына 20 жылдан бастап заң күшіне енгеннен кейін нормативтік құқықтық актылар дайындау регламентіне сәйкес 2,5 айдың ішінде қосымша 16 нормативтік құқықтық актылар қабылданды. Сол құқықтық актілер оның ішінде жаңа 16 деп айтып кеттік, және Қазақстан Республикасының 2 қаулысы бар. Олар түгелі былайша айтқанда сәуір айының басында ғана реттелді. Енді тағы да айтып кететін, мына наурыз айда пандемияға қатысты карантин белгіленгеннен кейін мына көп жиналыстарды біздің көп пәтерлі тұрғын үйдегі тұрғындар өткізе алмай қалды. Соған байланысты мына мүлік иелері бірлестігін құру саябырлап қалды деп айтуға болады. Көбісі жаңағы жиналысты өткізе алмағаннан кейін бірінші жиналыс өткізілмей, оны кворум жоқ деп тіркеп, сол қорытынды жасағаннан кейін көбісі жаңағы жазбаша сауалнамаға көшетін болды. Соған мәжбүр болды. Сол сауалнама әрине ол бір айдың ішінде өткізілу керек. Бір айдың ішінде көп пәтерлі үйлер, мысалы 500-600 пәтерлі үйлер, ол жаңағы бір айдың ішінде сыймай қалды деп айтуға болады. Көбісі екінші ретте өткізетін болды. Соған байланысты, мына осы айтып кеткен жағдайларға байланысты, мына мүлік иелері бірлестігінің саны аз болып тұр қазірше. Енді жаңа баяндамашылар айтып кетті ғой, мына әлгі цифрлық технологияны қолданып, басқа да тәсілдерді қолданып, мына ақпараттық түсіндіру жұмыстарды жүргізіп жатқан шақта, біз ойлаймыз, мына халықтың түсінігі көтеріліп келе жатыр деп ойлаймыз. Соған байланысты біз енді мына мүлік иелері бірлестігі немесе жай серіктестіктің тіркеу ұйымдастыру бағыттары көтеріледі деп ойлаймыз. Жауабыңызға рахмет. Фариза ханым, екінші сұрағыңыз. Олардың жалпы санын сіз айтпадыңыз жаңа. Және де менің сұрағыма нақты жауап берсеңіз, осы пәтер үйлері кооперативінің орнына осындай ұйымдарды құру арқылы тұрғын үй мәселелері расымен де шешіледі деп ойлайсыз ба? Қандай жағына шешіледі, не өзгерістер болады? Сол жөнінде айтып берсеңіз. Қосымша қосайын. Мына біздің ақпарат бойынша, Әділет министрлігі берген ақпарат бойынша 11 қаңтар күнінде республика бойынша 539 мүлік иелері бірлестігі тіркелді. Оның ішінде жаңа айтып кеттік, Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласында ең көп тіркелген мүлік иелері бірлестіктері бар. Енді жай серіктестіктерді келсек, Қазақстан Республикасы бойынша 593 жай серіктестік ұйымдастырылды. Енді айтып кету керек, мына пәтер иелері кооперативтері немесе орысша айтқанда КСК, өздеріңіз білесіздер, заңның кей қайшылықтарын пайдаланып, көбінесе бұл пәтер иелері кооперативтері көп үйлі болып кетті. Бір пәтер иелері кооперативтерді 10, 15, 20 үйді, кейбір пәтер иелері кооперативтері 100 үйді басқарып кетті. Оның ішінде жаңағы пайдаланып отқан бірақ есепшот қана, сол бір есепшотты бүкіл үйге таратып, жайып жұмыс істеп жатты. Бірақ қазіргі кезде мүлік иелері бірлестігі өздері бірігіп, өздері жаңа бірлестікті құрып, тіркеп, яғни өздері заң бойынша ағымдағы шот, есепшот және күрделі жөндеуге арналған есепшот ашқан жағдайда бүкіл өздерінің жинайтын ақшалары өздері құрған бірлестік есепшотына түседі. Сол ақша, жиналған ақша, ол өз үйлеріне ғана жұмсалады. Басқа үйлерге жұмсалмайды. Соның өзі жаңағы мониторинг, былайша айтқанда бақылау бүкіл бірлестіктің қолында, яғни үй кеңесі құралады, үй кеңесі бақылайды және бірлестіктің төрағасы. Осы ең басты мәселе. Бұл ақшаны 100 үйге жайып кетпей,
яғни бір үйде ғана ұстап, бір есепшотты, бір бірлестікті, бір көп пәтерлі тұрғын үй, ол осы қағидат заңда белгіленген. Жауабыңызға рахмет. Рахмет. Гүлзия Нақыпқызы Хабар 24 арнасынан келесі сұрақты жолдапты. МИП-ға өтудің белгілі алгоритмі бар ма, болса қандай? Бұл алгоритммен біз бейнебаянда таныс болдық, бірақ қысқа нұсқа тағы да айта кетсеңіздер. Тағы да бір қайталап өтейік. Ең басты, өздеріңіз білесіздер, көп пәтерлі үйді басқарып күтіп ұстау үшін шешім қабылдау керек. Шешім қабылдайтын ол жиналыс. Жалпы жиналыс деп айтамыз. Ол жиналыста шешім қабылдау үшін міндетті түрде жаңағы кворум дейміз. 51%-дан астам тұрғындар ол жиналысқа қатысу керек. Жаңағы бірлестікті құрамыз деген жағдайда 51%-дан аз болатын болса, онда шешім қабылданған заңсыз деп саналады. Яғни мына бастамашы топ дейміз, жаңағы 10%, мысалы 100 пәтерлі тұрғын үй болатын болса, ода жаңағы 10 адам бірігіп бастамашы топ құратын жағдайы бар. Ол бастамашы топ хабарлама жіберу керек. Хабарламаның нысаны бүкіл жаңағы формалары, жаңағы хаттаманы толтыратын формалары, ол түгел біздің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жаңғырту мен дамытудың Қазақстандық орталығы акционерлік қоғамының сайтында орналасқан. Ол сайт қазір жаңартылып, соның ішінде бүкіл құжаттар дейміз, одан кейін инфографика, одан кейін мына видеороликтер, яғни керек тағы да құжаттардың формалары, нысандары қалай толтыру керек екен, оны түгел сол сайтта көрсетілген. Өздеріңіз соны ашып қарасаңыздар, міндетті түрде іздеп ішінен табуға болады. Одан кейін жаңағы сайттан көшірмесін жасап, бұл формалардың ішіне жаңа көп пәтерлі тұрғын үйдің адресін ғана, сосын қаланың ғана жазу керек. Аяғында жаңағы тұрғынның аты жөнін, фамилиясын жазып, қолын қоюға қалдыр. Енді жиналыс, өздеріңіз білесіздер, бірінші жиналыс ол енді жаңағына карантинге байланысты өткізу өте қиын. Оған келетін адамдар мысалы 10-15 адам болатын болса, соның өзінде де жаңағы жиналыс осындай болды, бірақ кворум жиналған жоқ деп сол хаттамаға толтырылып, сол хаттамада екінші сұрақпен жазбаша сауалнамаға көшеміз деген шешім қабылдау керек. Сол күннен бастап 7 күннің ішінде жаңағы жазбаша сауалнаманың сұрақтары, парақтары тұрғындарға таратылу керек. Таратылғаннан кейін әр жағында бір айдың ішінде сол сауалнаманың жазбаша парақтары жиналу керек. Жаңағы бастамашы топ парақтар жинағаннан кейін өздері жиналып жаңағы парақтар берген дауыстарын есептеу керек. Яғни тағы да айтып кетеміз, ол парақтардың ішінде жаңа 51% міндетті түрде қатысу керек. 51%-ның ішінен көпшілігі, яғни жаңа айтып кеттім, мысал бойынша 100 пәтерлі тұрғын үй болатын болса, одан 51 меншік иелері 51 адам қатысып, 51-дің ішінен көпшілігі, яғни 26-дан астам шешімді қабылдаса, онда хаттама заңды деп белгілі болады. Енді сол хаттаманы толтырылған кезде дауыстар түгел есептелгеннен кейін мүлік иелері бірлестігінің төрағасы міндетті түрде жаңа бірлестік тіркеуге құжаттарды тапсырады. Ол керекті 4-ақ құжат деп айтамыз. Бірінші өтініш, ол енді міндетті түрде толтырылады. Екінші жаңа хаттаманың түпнұсқасы, оригинал дейміз. Үшінші типтік жарғы, немесе орысша айтқанда устав. Төртінші жаңағы бюджетке төлейтін төлемақы. Рахмет. Марғұлан Жеңісұлы, неліктен тұрғындар МИП-ға өту барысында КСК-мен соттасуға мәжбүр? Енді өздеріңіз білесіздер, бұл жаңағы пәтер үйлер кооперативтері басқарып отырған төрағасы өз есепшотты ашып алады.
сол есепшотқа бүкіл сол үйдің тұрғындары, одан да басқа жандағы маңында басқаратын үйлердің тұрғындары сол есепшотқа ақшаларын салып отырады. Ол өзі жалғыз өзі шешім қабылдайды, қай үйде қандай жұмыстарды өткіземін дейді. Өзі кісілерді жалдайды, өзі қабылдайды, өзі төлейді. Соған байланысты бір адам бүкіл басқарып отқан үйлердің тағдырын шешеді. Біз беріп отырған, қолдап отырған қағидат ол бір бірлестік, бір есепшот, бір бірлестік дейміз. Соған байланысты мынау ақшаны жұмсауы, қолдануы біз ойлаймыз ашық болады. Өйткені бүкіл бақылау мен мониторинг өз тұрғындардың қолында. Жауабыңызға рахмет. С нами на связи Екатерина Тихонова, газета «Время». Екатерина, добрый день. Ваши вопросы. Здравствуйте. Рассматривается ли вопрос расширения полномочий жилищной инспекции? Обычно, если возникают проблемы с КСК при передаче финансовой технической документации и денег новым органам управления, всех отправляют в суд, но это огромная нагрузка на суды. Зачем нужен отдельный закон, нормативно-правовые акты, постановления, если всех можно просто отправить в суд? Людям некогда бегать по судам. Почему бы не усилить рычаги государственного управления? Спасибо. На самом деле, с принятия закона расширены и так же полномочия жилищной инспекции, помимо того, что они занимаются вопросами жилищных отношений, также дополнены пункты, где жилищный инспектор должен регулировать и осуществлять надзор по вопросам технической безопасности, эксплуатации опасных промышленных устройств, это лифты, фуникулеры, эскалаторы. Также жилищной инспекции переданы вопросы эксплуатации внутри домовых газовых систем и газовых баллонов. Вопросы расширения полномочий жилищной инспекции мы будем рассматривать дополнительно в случае необходимости, но на данном этапе ограничиваются вот именно теми полномочиями, которые есть. При возникновении спорных вопросов с КСК пока остается вариант обращения в суд и решения это через судебные инстанции. Спасибо. Разрешите мне дополнить? Пожалуйста. Необходимо ответить, что тем законом, который вступил в силу в прошлом году, полномочия жилищной инспекции максимально, как бы скажем, доработаны, и инспекторам жилищных инспекций придан статус государственных инспекторов. Этого раньше у них не было, и, соответственно, у них не было полномочий и возможности, так скажем, выписывать предписания и налагать административные взыскания. Данным законом внесены, так скажем, 29 законов, в том числе закон о гражданской защите, где прописаны полномочия государственных инспекторов. В настоящее время инспектор жилищной инспекции, он уже наравне, так скажем, с инспектором промышленной безопасности имеет все те рычаги воздействия и принятия мер в отношении тех субъектов, которые работают в социальной инфраструктуре. Ну и, соответственно, усилен, так скажем, в их части, значит, контроль и надзор в сфере промышленной безопасности за эксплуатацией объектов опасных технических устройств на объектах социальной инфраструктуры. Этого раньше не было, и функции как бы до жилищной инспекции в свое время не дошли. Спасибо. Спасибо, Екатерина. Спасибо. Я знаю, что усилены полномочия в сфере обслуживания лифтового газооборудования, но вот именно сфера воздействия на бывший орган управления, который саботирует жилищную реформу, здесь, получается, полномочий нет, да? Все полномочия прописаны в типовом положении о жилищной инспекции, и, соответственно, все те мероприятия, которые может он исполнять, все там перечислены. Конечно, он будет принимать, так скажем, участие во всех этих мероприятиях, когда проводится капитальный ремонт, и когда возникают, так скажем, спорные ситуации,
пытаться урегулировать там взаимоотношения между старым органом управления и новым образованным юридическим лицом. Но такого, так скажем, воздействия в виде там админштрафа за то, что там не передает документы, пока нету. Второй вопрос. Скажите, пожалуйста, может ли маслихат и акимат на базе законодательства о жилищных отношениях утвердить некие базовые правила и обязательства по содержанию МЖД? Например, раз в 10, 15 или 20 лет обязательно обновлять лифтовое оборудование, капитально ремонтировать крышу, подвальное помещение, чтобы собирать жильцов соседей, где они будут ссориться, выяснять отношения как можно реже, не разводить личные дискуссии, судебные процессы, которые отнимают время, силы, нервы. То есть нельзя ли принять правила прямого действия? Возможно ли такое? Спасибо. Ну, необходимо ответить, что в Республике Казахстан действуют строительные нормы и правила. Есть строительные правила, есть строительные нормы, которыми регламентируется, так скажем, долговечность или жизнеобеспечение многоквартирного жилого дома. В зависимости от конструктивных особенностей каждого МЖД, в зависимости от материалов стен, определен его срок жизни, так скажем. Например, для каменных домов 100 лет, для деревянных намного меньше. Ну и, соответственно, те, так скажем, то технологическое оборудование или технические какие-то оборудования, они также имеют свой срок эксплуатации. Соответственно, лифты, там, скажем, определенное время, котлы определенное время. Ну, необходимо сказать, что тем новым законом, который принят в 2020 году, четко прописано, что проектно-сметная документация на этапе даже проектирования, проектировщик должен заложить именно перечень объектов общего имущества по данному многоквартирному жилому дому. До этого времени такого перечня как такого не было. И когда застройщик при сдаче объекта в эксплуатацию и имея на руках всю проектно-сметную документацию, обязан передать по акту прием передачи в течение 30 дней объединению собственников имущества всю техническую документацию, за исключением, конечно, сметного раздела, проектную документацию по данному дому, все инструкции, все паспорта, которые даны на необходимое оборудование данного дома, он обязан передать новому образованному юридическому лицу. И в этих, так скажем, документах должны быть как раз заложены сроки эксплуатации. То есть, получив данные документы и сравнив, так скажем, дату поставки данных объектов и ввода таких технологического оборудования в действие, соответственно, объединение собственников должно уже принимать меры к тому, что когда подходит завершение срока, так скажем, эксплуатации или для проведения там каких-то ремонтов или замены его, соответственно, должен уже принимать соответствующие решения. Спасибо. Спасибо большое за ответы. Спасибо. Следующий вопрос направила Айнур Коскина с Вести KG. За декабрь 2020 года жителям столицы пришел счет за отопление в 2 раза превышающий суммы за ноябрь. Астана Энергосбыт разъяснил, что повышения тарифа не было, а резкий рост тарифа якобы связан с крайне низкой температурой. Однако среднемесячный показатель в декабре 2020 года практически не отличается с показателями прошлых лет. Теплопередающая компания «Теплотранзит» ссылается на то, что обслуживающие организации вовремя не производили проверку счетчиков. Но этот довод несостоятелен. К примеру, в ЖК, в котором живет Айнур, все теплосчетчики проверены, но и она получила квитанцию с увеличенным счетом. Собирается ли ваше ведомство разбираться с этим вопросом, руководствуясь принципом слышащего государства? Спасибо, можно ответить на этот вопрос. Вопросы контроля в сфере регулирования сельских монополий относится к Министерству национальной экономики, это Комитет регулирования сельских монополий. Мы, конечно, как оператор сферы ЖКХ обратимся для выяснения именно вопросов по данному случаю. Но добавлю о том, что на сегодня в основном
при расчете итогов потребления используются в основном нормативы по нормам потребления, учитывая температуру наружную и распределение по площади. Используется полезная площадь квартир, по общедомовой площади распределяется по доле собственности объекта кондоминиума. На самом деле наличие общедомового прибора в этом случае, конечно, обезопасит потребителей при обеспечении, при доказании, да, конкретного объема тепловой энергии, которое было потреблено. В данном случае субъект естественной монополии должен принять на коммерческий учет и производить расчет по потреблению по именно общедомовым приборам. На сегодня Казахстанский центр модернизации развития жилищно-коммунального хозяйства предоставляет финансовый лизинг субъектам естественной монополии на установку общедомовых приборов с современными устройствами передачи данных дистанционным способом на очень льготных условиях. Эта программа у нас также идет параллельно цели, поставлены государственной программой Нурлы Жер до 2025 года, именно обеспечить полную приборизацию многоквартирных жилых домов общими приборами. По этому случаю мы будем разбираться. Спасибо. Спасибо за ответ. Следующий вопрос направила Рабига Дюсенгулова с Тенгри Ньюс. Президент дал поручение по недопущению спекуляции и сдерживанию цен на рынке недвижимости. Что для этого делается и будет сделано? Будут ли установлены пороги в стоимости за квадратный метр? Спасибо за вопрос. Учитывая, что сегодня тема нашего брифинга не является, не относится к данному вопросу, мы вам ответим письменно. Тем не менее, вкратце я хочу рассказать о мерах, которые приняты до этого времени. Это первое, у нас в программе Нурлы Жер, госпрограмме Нурлы Жер, как вам известно, приняты меры по снижению стоимости квадратного метра жилья. Это ограничение при строительстве арендного кредитного жилья, соответственно, обеспечение инфраструктурными сетями районов массовой жилищной застройки. То есть, если частный застройщик строит за свой счет многоквартирный жилой дом, мы его обеспечиваем инфраструктурой в обмен тому, что он обязан будет предоставить, то есть в рынок, независимо от того, очередники или нет, половину этих квартир, строящихся дома, по фиксированной цене. И, соответственно, районы застройки жилых домов, многоквартирных жилых домов, дополнительно обеспечивается инфраструктурой за счет государства. Спасибо за ответ. Алия Икамбаева, МТРК Петропавловск. Каким образом будет решаться вопрос, касающийся капитальных ремонтов домов? Это сегодня актуальная проблема. Необходимо ответить, что по капитальному ремонту законом от 2020 года приняты следующие решения. Если объединение собственников имущества не имеет средств для проведения капитального ремонта, но при этом, если дом этого требует, то есть уже необходимо провести ремонт и дальше отлагать нельзя, то объединение собственников имущества вправе обратиться в местный исполнительный орган за оказанием финансовой помощи. Конечно, должно быть общее собрание жильцов, протокол собрания, что жильцы не против проведения капитального ремонта за счет средств местного бюджета на возвратной основе. Со своей стороны, местный исполнительный орган разрабатывает проектно-сметную документацию на капитальный ремонт данного МЖД, проводит экспертизу, ну и нанимает подрядчика. Ну, в конечном итоге при приеме, так скажем, капремонта в эксплуатацию участвуют и, конечно, и объединение собственников имущества, и местный исполнительный орган, и подрядчик. Жильцы должны понимать, что деньги они должны вернуть в бюджет. Кроме того, необходимо ответить, что в 2011 году выделялись средства из республиканского бюджета
местным исполнительным органам в размере 33,6 миллиардов тенге. И эти деньги используются, так скажем, револьверным методом местными исполнительными органами. Средства, которые возвращают собственники квартир нежилых помещений, повторно используются для капитального ремонта других домов. Ну и эти деньги работают. Хочу сказать, что порядка 2500 многоквартирных жилых домов по той программе уже отремонтировано, и деньги используются и так дальше. Ну, в этом году уже отдельно выделено порядка 8,5 миллиардов тенге, также на капитальный ремонт МЖД. Спасибо. Спасибо. Второй вопрос, Алии. Как быть с обслуживающими компаниями и КСК, которые объединяют несколько домов и которые не пожелают перейти на новую форму управления, то есть ОСИ? Ну, во-первых, хочу сказать, что надо потихоньку менять менталитет жителей многоквартирных жилых домов. Каждый гражданин, который имеет в собственности квартиру в многоквартирном жилом доме, должен понимать, что к нему, как к собственнику своей квартиры, относится какая-то часть доли, скажем, в общем имуществе объекта кондоминиума. Это не просто так с работы пришел, дверь закрыл за собой на ключ, и все, я ничего не знаю, моя хата как бы с краю. Каждый должен понимать, что кроме своей квартиры он владеет определенной долей и, соответственно, несет бремя расходов по содержанию общего имущества объекта кондоминиума. То есть пока мы, так скажем, не придем к тем понятиям, и чтобы жильцы, соответственно, добросовестно и внимательно относились к общему имуществу, конечно, это вопросы будут возникать. А пока жильцы не объединятся и не придут к общему мнению, что все-таки управление и содержание в их самих руках жильцов, необходимо, конечно, проводить и определенную информационную работу. То есть тем инициативным жильцам, конечно, рекомендуем создавать чаты. Сейчас цифровые технологии очень сильно развиты. В каждом WhatsApp можно создать чат своего многоквартирного жилого дома, в котором будут размещаться, так скажем, или рассылаться материалы, информация по основным реформам в сфере ЖКХ и жилищных отношениях. То есть, соответственно, информированность жителей возрастает. Мы на базе АО Казцентра проводим такую же работу, даем разъяснения и по телефону. И, как мы ответили, мы обновили свой сайт нашего Казцентра. На этом сайте есть все проблемные вопросы и ответы на них, которые даются Казцентрам ЖКХ. Запущен Telegram-бот в режиме вопрос-ответ. То есть любой желающий может написать на Telegram-бот интересующий вопрос. Он постоянно работает, и, соответственно, Telegram-бот, если есть, так скажем, в автомате может ответить сразу, если есть ответ, или если требуется какое-то время, то, соответственно, есть определенный ответственный исполнитель, который просматривает поступающие вопросы, и на те, как скажем, ключевые или острые моменты дополнительно даются разъяснения. То есть хочу сказать, что все те необходимые формы, как заполняются уведомления, как заполняются листы регистрации собственников имущества, приходящих на собрание, потом листы, протоколы письменного опроса, листы письменного опроса, протоколы письменного опроса, все формы находятся, так скажем, в свободном доступе на сайте Казцентра ЖКХ. Можете спокойно брать, скачивать и, соответственно, записывать только наименование многоквартирного жилого дома, его местонахождение, город, и, соответственно, ставить свою фамилию и подписывать этот лист. Спасибо. Благодарю. Следующие два вопроса направила Сельмуканова, «Казахстанская правда». Почему на законодательном уровне не закреплена необходимость хранения в архивах такой документации, как рабочие проекты на дом? Там вся инженерия видна. На сегодня при Комитете по делам строительства и ЖКХ существует и функционирует информационная система ЕПСД.
она собирает все проектно-сметные документации по Казахстану, который проходит экспертизу. Там находятся рабочие проекты с необходимыми инженерными сетями, но при этом пока на законодательном уровне доступ к проектно-сметной документации имеет сам заказчик, который заказывает проект, автор, то есть это человек, который проектирует, и подрядная организация, которая непосредственно использует ее при процессе строительства. Конечно, по старым домам, которые не входят в цифровизацию, в случае отсутствия проектно-сметной документации или какой-либо технической документации по дому, собственники по заявлению могут обратиться в Акимат по предоставлению услуги по техническому обследованию дому. Акимат проводит данные работы за счет средств местного бюджета. Ранее это проводилось собственниками самостоятельно при регистрации объекта кондоминиума. На сегодня жильцы могут обратиться самостоятельно в Акимат, и Акимат выполнит эту работу. Таким образом, жильцы могут получить необходимую информацию по полностью дому, инженерному состоянию и так далее. Спасибо. А скажите, пожалуйста, планируется ли в законе о жилищных отношениях предусмотреть поправки об обязательной передаче всей документации КСК в ОСИ при участии, например, жилинспекции? На самом деле вопросы, порядок передачи по акту необходимой технической финансовой документации регламентирован в правилах содержания дома. В декабре 2020 года внесены дополнения в этот порядок, установлены конкретные сроки, когда должен быть проводиться уведомление и в какие сроки должен быть подписан акт с полной передачей документации. Конечно, жильцы в случае необходимости могут обратиться в местные исполнительные органы для консультирования, скажем, этого процесса. Поэтому на законодательном уровне пока это будет, возможно, обсуждаться как дополнение, но на сегодня жилищная инспекция может оказывать поддержку в этом процессе. Спасибо. Нурбек Нуржанович, а скажите, пожалуйста, планируются ли поправки об обязанности жилинспекции проводить ревизию многоквартирного жилого дома и только потом вместе с КСК и ОСИ осуществлять его передачу? На самом деле, при принятии дома новая форма управления обязательно проводит инвентаризацию дома в составе комиссии собственников и представителя старой формы управления, например, КСК, и полностью описывает дом, то есть вот составляется вот этот акт по каждому компоненту и элементу. На уровне закона, опять-таки, закрепить обязанности уже дополнительно можно будет рассмотреть, но на сегодня порядок уже имеется, и он, в принципе, доработан. Разрешите мне дополнить, да? Я хочу дополнить, что закон о жилищных отношениях, есть статья 41 прим. 2, которым четко оговорены полномочия жилищной инспекции. Как вы знаете, жилищная инспекция осуществляет организацию государственного технического обследования многоквартирного жилого дома, определяет перечень, периоды и очередность проведения капитального ремонта общего имущества объекта кондоминиума. Также есть полномочия по согласованию сметы расходов на проведение капитального ремонта общего имущества объекта кондоминиума. Кроме того, жилищная инспекция принимает участие в комиссиях по приемке выполненных работ по капитальному ремонту общего имущества, а также выносит обязательно для исполнения предписания представление по устранению нарушения законодательства о жилищных отношениях, и проводит проверки по наличию отчета органов управления. Спасибо. Спасибо. Также Тамара Валь, власть КИЗ, пишет, что ОСИ создается на один дом, как нам известно, а председателю ОСИ нужно платить заработную плату. А если дом небольшой, например, двухэтажный на 6-8 квартир, в этом случае с учетом содержания председателя и экс-расходов будет выходить солидный ежемесячный платеж.
Как быть жильцам таких домов, есть ли у них альтернатива? Как мы раньше отмечали, собрание жильцов является высшим органом управления. То есть на собрании жильцы принимают решения, которые касаются управления и содержания данного ЖД. А если дом небольшой, конечно, на собрании можно решить, что председателю не обязательно платить. И с этим председатель согласен выбран, то заработную плату ему ставить не требуется и выплачивать. То есть в каждом случае индивидуально. Если дом небольшой и, можно сказать, управляется, так скажем, одной сервис, управляется, так скажем, одним человеком и содержится одной сервисной организацией, которая выполняет все работы по сервису, то, соответственно, так скажем, на собрании жильцы могут принять решение не оплачивать работу председателя. И такие, так скажем, прецеденты есть, когда у нас создана оси, некоторые председатели, например, зарплату не получают, работают, как скажем, на общественных началах. Да, возможно, конечно, есть в законе норма, когда собрание решает по истечению года, например, премировать или выплачивать какое-то вознаграждение. Это можно как бы осуществить. Спасибо. И последний вопрос от Тамары. Если жильцы дома не могут создать ни ОСИ, ни ПТ, какой вариант решения вопроса предусмотрен в этом случае законом? Законом определено две формы управления. Это объединение собственников имущества или простое товарищество. Если жильцы, так скажем, не могут договориться, то, соответственно, на помощь может прийти, конечно, жилищная инспекция в части проведения разъяснительной информационной работы и объяснения там основных аспектов и моментов реформы ЖКХ. Ну и, соответственно, жильцам необходимо разъяснять положительные моменты от создания объединения собственников имущества или простого товарищества. Все вот эти как бы наработки должны привести к тому, что жильцы в конечном итоге все равно должны прийти к единому соглашению и, получается, 51% принять какое-то решение в части управления и содержания своего многоквартирного жилого дома. А жильцы должны понимать, что бремя содержания лежит именно на их плечах. То есть никто не придет со стороны, не сделает там у них ремонт, не подметет двор. Это все должны решать сами жильцы и только на собрании. Посторонних людей здесь нету. И, соответственно, каждый гражданин должен понимать ответственность за содержание и общее имущество и самого своего дома. Спасибо. Құрметті спикерлер, әріптестерімнің атынан берген ақпараттарыңыз үшін алғыс айтамын. Осымен орталық коммуникациялар қызметінен тікелей эфирді тамамдаймыз. Сағат 16:30 эфирде қайта жүздескенше.